Бәріңе сәлем, менің каналымда ең танымал видео ПК-ға комплектуші қалай таңдауға болады деген видео. Бірақ ол жерде қатты түсінікті емес және микрофон говно. Сондықтан осы видеода қалай комплектуші таңдау керегін рет-ретімен айтамын. Ендігі жол түсінбеу мүмкін емес болады деп үміттенем. Себебі, біріншіден, мен ол кезден бері видеоның темасын қалай түсіндіру керегін білемін. Екіншіден, қазір менде компьютер жайлы знаниядан білімім көбірек. Дай, ол кезден бері компьютерні рынок өзгерді. Сондықтан видеоның басын созбай, негізгі теманы бастауды ұсынамын. Ал осымен видеоға кеттік, короче. Это переход, короче. Видеоны рет-ретмен бастайық. Бірақ та егер сен компьютер құрауға желаниең болса, бір банальный затты білу керексің. Яғни, қай затқа қарап, қайсысын таңдау керегін тыңдап ал. Қаз түсіндірем, қараңдар, компьютерде 8 бөлшек болады. Бұны обязательно есте сақтаңдар. Себебі осы арқылы компьютер таңдау деген оңай жұмысты одан сайын оңайлатасыңдар. Сондықтан жаттап алыңдар. Енді қараңдар, осы 8 бөлшектің ішіне бірінші видеокарта кіреді. Ең алдымен біз видеокартаны таңдаймыз. Өйткені бұл ең қымбат бөлшек, сондықтан да бұдан шатаспау керек. Ютуб мен подписчиктерінің ішінде көбісі геймер немесе ойын ойнау үшін компьютер құрастырады. Ал ойын үшін ең бірінші очередь видеокарта керек. Яғни қазір біз бірінші видеокартаны таңдаймыз. Осы арқылы компьютердің қандай деңгейде мощный болатынын білеміз. Сосын қалған заттарды видеокартаға қарап таңдай береміз. Бірақ тоқтаңдар, мына жерде сөзбен айтқандай оңай бола салмайды. Екінші біз видеокартаға қарап процессорды таңдаймыз. Процессор дегеніміз компьютердің миы. Ойын негізінде процессор мен видеокартаға зависим. Бірақ та былай айтқанда видеокарта мен процессор бөлек-бөлек жұмыстарды атқарады. Қарапайым тілмен түсіндіретін болсақ, видеокарта суретші, ал процессор суретшінің ақылды досы. Процессор видеокартаға идея тастайды, яғни ойынның геометриясы, түрлі заттары қалай болатынын түсіндіреді, ал видеокарта соны әдемі қылып салып шығады. Егер процессор видеокартамен стабильно жұмыс істей алмаса, яғни процессор слабый болса, ондай кезде видеокартаның бүкіл мүмкіншілігі ашылмайды да, сосын ботылнек пайда болады. Яғни видеокартаның мощности процессордың мощностіна қарай азая береді. Егер процессор двухъядерный слабый Pentium болса, бұндай жағдайда ешқандай видеокарта көмектеспейді. Даже RTX 3090 болса да. Сондықтан видеокартаның мощностіна қарай процессорды таңдау керек. Ал үшінші материнский платаны процессорге қарап таңдайды. Өйткені компьютерді вообще құрастырмайтындарда мынандай ошибка болады. Процессорды Intel-ді алады, ал материнский платаны AMD-ні алады. Немесе керісінше. Бұндай қателікті қайталамас үшін процессорге қарап материнканы таңдау керек. Обязательно Intel-дің өзінің бөлек материнский платасы болады, ал AMD-нікі кішкене басқашалау келеді. Сол себептен процессордан кейін барып материнский платаны таңдау керек. Енді біз материнский платаны таңдап біткеннен кейін оперативный памятьті таңдау керек. Өйткені материнский платаның характеристикасында қандай оперативканы поддерживать ететіні жазылып тұрады. Материнский платаның характеристикасын көрмесеңдер, дұрыс емес оперативка алып қоюларың мүмкін. Даже ондай жағдайда да компьютер істейді. Бірақ риск жасауға не стоит. Келесі, SSD немесе жесткий диск алатын болсақ та материнский платаға қарап таңдау керек. Өйткені кейбір SSD M.2 болса, материнский плата поддерживать етпеуі мүмкін. Ондай жағдайда тупа оған орын болмайды. Сосын SSD-ні магазинге өткізіп, босқа уақыт кетіресің. Лучше материнский платаның суретін қарап, M.2-ның слоты бар ма, жоқ па соны біліп ал. Короче, SSD мен жесткий дискті материнский платаға қарап таңдау керек. Келесі компьютердің 6-шы бөлшегі блок питанияны видеокартаға қарап таңдау керек. Себебі видеокарта компьютердің көп электр энергиясын алады. Сондықтан блок питания қанша ватт алатындығы видеокартаға байланысты. Ал ПК-ның 7-ші комплектующий кулерді процессорге қарап таңдау керек. Енді бұл түсінікті, кулер процессордың үстінде тұрады және процессорды салқындатады. Соған байланысты процессор қаншалықты ыстық, соншалықты мощный кулер алу керек. Ал енді компьютердің 8-ші комплектующий корпусы видеокартаның размеріне және кулердің размеріне қарап таңдайды. Ал егер керек болса, может әдемілігіне де қарауға болады. Ол әркімнің вкусына байланысты. Это переход, короче. Енді қазір біз видеоның екінші частіне өтейік. Бұл жерде мен сендерге қалай комплектующий таңдау керегін айтамын. Ең бірінші істейтін затымыз біз ақшаны бөліп алуымыз керек. Ол ең изичный шаг. Ол үшін қалтаңа қолыңды саласың, қанша теңге бар, соған ПК құрастырасың. Егер 400 мың теңге болса 400 мың, 300 мың теңге болса 300 мың, вообще изи. Ал егер қалтаңда вообще ақша болмаса, соболезную. Енді ақшамызды қалтамыздан шығарғаннан кейін ол ақшаны бөлу керекпіз. Қарапайым тілмен түсіндіретін болсақ, каждый заттың өзінің процентке бөлінетін жері бар. Мысалы, видеокартаға бюджетіміздің 40%-ін бөлеміз, процессорге 20%, оперативный памятьке 10% деген сияқты. Бұл жерде өте оңай формулировка бар. Осы формулировка арқылы біз бюджетімізді бөле аламыз. Ол былай болады. Бізде видеокарта комплектующийларымыздың ішінде ең қымбаты болғандықтан 38%-ін береміз. Ал процессорге 19%-ін, материнский платаға 10%-ін, оперативный памятьке 10%-ін, SSD-ге немесе жесткий дискке 8%-ін, блок питанияға 7%-ін, корпусқа 5%-ін, кулерге 2%-ін. Енді мен сендерге осы
осыларды қалай таңдау керегін айтайын. Бірінші видеокартаны таңдау үшін суммамыздан 38%-ын бөлеміз. Мысалы, бізде 400 000 теңге болса, оның 38%-ы 152 000 теңге. Осы ақшаға біз примерно видеокарта аламыз. Нақты 152 000-ға таппасақ та, одан арзан немесе одан кішкене қымбатын алсақ болады. Бұл жерде 2 000-3 000 теңгеге кішкене айырмашылық болса, ештең етпейді. Бірақ осы жерде кішкене тоқталып сөйлесейік. Қазіргі уақытта видеокарта қатты қымбат болғандықтан мен сендерге вообще видеокарта алуға кеңес бермеймін. Лучше осы 400 000 теңгені бөліп, басқа комплектующийларды алып біткеннен кейін 152 000 теңгені сақтап қойып, 2022 жылды күтеміз. Ал сол 152 000-дан кішкене 20 000 теңге, 10 000 теңге бөліп алып, бір арзан видеокарта ала тұруға болады. Енді кішкене компьютер қосылуға немесе бір ескі ойындарды ойнауға. Мен компьютерімді осы жылы құрастырдым, мен де солай істедім. Егер де бірақ шынымды айтсам, басқа да варианттар бар. Мысалы, мынандай вариант. Бірінші, біз бүкіл комплектующийларды аламыз, бірақ видеокартаны алмаймыз. Бірақ процессорды AMD-дан аламыз, соңғы жағында бірақ G деген әріп болу керек. Өйткені бұл G деген әріп арқылы компьютер видеокартасыз жұмыс істейді. Осы вариантты да істеуге болады, бірақ та мен сендерге кеңес бермеймін. Өйткені қазіргі кезде видеокарта қатты қымбат болғандықтан сондай процессорды көбісі алады. Ал ол видеокартаның дефициті біткеннен кейін ондай процессор ешкімге керек емес болып қалады. Сам по себе негізінде ондай процессорлар өте слабый. Просто соңғы жағында G деген әріп болғандықтан кішкене қымбатырақ тұрады. Сондықтан қазіргі кезде бағанағы бірінші вариантты істеңдер. Ал егер де сендер осы видеоны 2022-ден немесе 2023-ден қарап отырсаңдар, онда видеокарта ала беруге болуы мүмкін. Ол кезде енді видеокарта арзан болатын шығар. Ал дәл қазір 2021-де вообще видеокарта новый алуға не стоит. Лучше пока что ескісін ала тұрған дұрыс. Ал видеокартаны аларда ойлықсан обязательно тексеріп алыңдар. Өйткені сен білмейтін көп видеокарталар майнингта қолданылған болуы мүмкін. Немесе кейбіреуі вообще ремонтта болған. Бұл дегеніміз, егер де видеокарта ремонтта болса, ол видеокарта тағы да бұзылады. Ал майнингта болса, ол видеокартаның бұзылуына уақыт аз қалды деген сөз. Егер ол видеокартаның чипі түсіп кететін болса, немесе чип істемей қалатын болса, онда вообще қолданылмайсыңдар. Даже ремонттауға да келмейді. Ал видеокартаны былай таңдаймыз. Бірінші ойлықсан нормальный видеокарта табамыз. Оны фотолардан көреміз. Егер видеокарта шаң болса, онда бір шетінен жақсы, бір шетінен жаман. Ал видеокарта таза болса, ол да бір шетінен жақсы, бір шетінен жаман. Оған өзінің причиналары бар. Мысалы, видеокарта шаң болса, оны геймер қолданды деген сөз. Геймерлерге видеокарталарға бәрібір. Олар да ішіндегі термопастасын да ауыстырмайды. Термопастасын ауыстырмақ түгілі шаңы да тазаламайды. Яғни бұл іші ашылмады деген сөз. Бірақ та бір минусы, оның шаңын өзің тазалап, ішіндегі термопастасын ауыстыру керек болады. Ал екінші причина, егер де таза болса, біріншіден оның термопастасы шаңы тазаланған деген сөз. Ол өте жақсы, себебі саған ішін ашудың керегі жоқ. Ал оның минусы, ол ремонтта болуы мүмкін. Егер ремонтта болса, ол обязательно ашылады деген сөз. Сондықтан продавецтен обязательно бәрін сұрап, тексеріп алуға болады. Келесі шаг, біз флешкамызға Furmark, Userbench және GPU-Z деген 3 программаны жазып аламыз. Немесе продавецпен ертерек жазып қоюын келісуге болады. Және сонымен бірге 1-2 ойын жазып қойсын обязательно. Оны жазып біткеннен кейін, егер де ол видеокартаны бір жерде кездесіп сатайын десе, онда оған келіспе. Обязательно тексеріс оның үйінде және оның компьютерінде болу керек. Сосын үйіне барғанда Furmark деген программада сглаживаниені 8x-ке қосу керексің. Содан кейін старт деген кнопканы басасың. Экранға осындай картинка шығады. Корпустың сыртын жауып, осы картинка 10 минут тұрсын. Сосын оның астында видеокартаның градусы тұрады. Егер Nvidia болса, онда видеокартаның градусы 80-нен аспау керек. Ал AMD болса, 82-ден аспау керек. Егер де осы ограничениеден асатын болса, видеокартаны сатып алма. Бұл дегеніміз видеокарта майнингқа қолданды деген сөз. Ал аспайтын болса, видеокартаны Userbench-тан тексереміз. Бұл өте оңай, өздерің істейсіңдер деп ойлаймын. Келесі шагымыз, біз GPU-Z-ті ашамыз. Сосын интернетке бағанағы видеокартаның атын жазып, GPU-Z деп жазамыз. Сосын картинки деген жердегі бір картинканы ашамыз. Сол картинкадағы характеристика біздің видеокартаның характеристикасымен тең болуы керек. Егер тең болмаса, онда ол видеокартаны алма. Болды, егер де осы видеокарта осы сынақтардан өтсе, онда полностью алуға болады. Енді соңғы этап, видеокартаны гарантияға ал. Гарантияны 3 күннен 1 аптаға дейін сұра. Егер де сол 3 күнде видеокарта бұзылып немесе дефекттер пайда болатын болса, онда оны өткізуге болады. Міне, мен сендерге қалай OLX-тан видеокартаны таңдау керегін айттым. Осылай таңдайсыңдар, одан кейін 2022 жылы видеокарталар арзандайтын болса, новый видеокарта алуға болады. Енді біз процессорды таңдайық. Бұл жерде видеокартаны таңдағаннан кейін өте оңай болып келеді. Процессорды таңдау үшін бағанағыдай процентімізді бөлеміз. Яғни бізде 400 000 теңге болса, онда оның 19%-ine процессор аламыз. 400 000 теңгенің 19%-ы 76 000 теңге. Егер де сен процессорды ойынға алатын болсаң, видеокартамен стабильно жұмыс істейтін арзан процессорды алсаң болады. Қымбат процессормен ойында ештеңе өзгермейді. Лучше сол ақшаны видеокартаға бөлгенің дұрыс. Ал видеокарта мен процессор қалай дұрыс жұмыс істеу керегін білу үшін YouTube-қа өзіміздің таңдаған процессорымыз бен видеокартамызды жазамыз. Сосын ойындардағы тесттарды көреміз. Бұндай кезде былай жұмыс істеу керек.
ойындағы тесттерде шетте бенчмарктар тұрады. Сол жерде GPU және CPU деген жазу болады. Егер де сен компьютерді ойынға құрастырсаң, GPU 100 болу керек, немесе 99-98 болу керек. Ал GPU 80-нен немесе 70-тен төмен болатын болса, процессор мен видеокарта сай емес деген сөз. Бірақ та бір ойынды ғана көріп қойма, басқа ойындарды да көру керексің. Өйткені кейбір ойынның графикасы видеокартаны қатты қиналдырмайды, сондықтан да ол загружаться етпейді. Ал кейбір ойындар ауыр болғандықтан видеокарта 100% болып тұрады. Ол кейбір кезде процессорға да байланысты, ал кейбір кезде ойынның графикасына да байланысты. Немесе FPS-ке де қарасаңдар болады. Қай процессор мен қай видеокартаның қосындысында FPS көп болады, солар стабильно жұмыс істейді деген сөз. Мына жерде енді мен сендерге процессордың қайсын таңдау керегін айтайын. Бұл жерде екі компания бар, Intel және AMD. Бірақ мына жерде мен сендерге бір компанияның фанаты болуға кеңес бермеймін. Екі компанияның да процессор жағынан өзінің плюстары мен минустары бар. Біріншіден мен сендерге Intel-дің процессорларын қалай таңдау керегін айтайын. Intel-да өздерің білетіндей Core i3, Core i5, Core i7, Core i9 деп бөлінеді. Одан кейін каждый Core i-дан кейін өздерінің поколениялары жазылады. Егер сен Intel Core i7 7600 немесе ары қарай тағы да сандар тұрса, онда бұл 7-ші поколение деген сөз. Ал Intel Core i5 9400 деп жазылып тұрса, онда 9-шы поколение деген сөз. Яғни Core i5-тен кейін 4 таңбалы сан тұрады. Соның бірінші таңбасы арқылы қай поколение екенін білуге болады. Бұл жерде мынандай формула жұмыс істейді. Егер сендер Core i3 9-шы поколение алатын болсаңдар, ол Core i5 8-шы поколениемен тең. Ал ол Core i5 8-шы поколение Core i7 7-шы поколениемен тең. Кейбір кезде осы формула жұмыс істеуі мүмкін, сондықтан да есте сақтап алыңдар. Енді мен сендерге AMD-нің процессорларын қалай таңдау керегін айтайын. AMD-да қазіргі кезде көбінесе Ryzen деген процессорлар қолданылады. AMD-ның процессорлары де былай бөлінеді: Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7, Ryzen 9. AMD-ның процессорларында де бағанағы Intel-дікіндей формулировка жұмыс істейді. Бірақ оған сенуге не стоит. Лучше бағанағыдай YouTube-тан тесттарды көрген жақсы. Міне осылай процессорларды таңдайды, бірақ бұл жерде біз тоқталып қалмайық. Енді материнский платаны қалай таңдау керегін айтайын. Материнский платаны біріншіден ең арзанын таңдаған дұрыс. Арзан материнский платалар қымбат материнский платаларға қарағанда көп жұмысын жақсы атқарады. Егер қымбат материнка алатын болсаңдар, ақшаны просто кетірдім деп есептесеңдер болады. Просто былай істейміз. Бюджеттен бағанағы процент арқылы материнский платаны бөлеміз. Сол бағаға сәйкес келетін процессорымызбен тең материнский плата аламыз. Бұл да AMD, Intel деп екіге бөлінеді. Оны қалай таңдау керегін түсіндірейін. Біріншіден, егер де сен AMD-ға таңдайтын болсаң, AMD-да AM4 деген сокет бар. Қазіргі кезде осы сокет қана көп қолданылады. Егер де сен процессорың Ryzen болса, AM4 деген сокетті таңдайсың. Ал чипсеттен AMD-да ABX деген чипсет бар. Егер де сен болашақта компьютерді апгрейд жасамайтын болсаң, онда саған A деген чипсет бола береді. Оның ішінде көп қолданылатыны A320. Бірақ та бұл чипсет арқылы оперативный памятьте разгон жасауға болады. Келесі чипсет B деген чипсет. Егер де сен компьютеріңді болашақта апгрейд жасайтын болсаң, онда B деген чипсетті алуға кеңес беремін. B чипсеттің ішінде үшеуі бар. Ол B350, B450, B550. Егер сен бюджетный компьютер құрастыратын болсаң, онда саған B450 смело жетеді. Даже болашақта сен компьютерді апгрейд жасасаң да болады. Ал егер де сен компьютерді 1 миллионға немесе 2 миллионға құрастыратын болсаң, онда B550-ді алсаң болады. Сосын AMD-да X деген чипсет бар. Бірақ та бұл чипсетті көбінесе қолдануға кеңес бермеймін. X чипсеттің ішінде X370, X470, X570 деген түрлері бар. Бұл чипсетте негізінде B чипсеттен айырмашылығы қатты көп емес. Егер де сен бюджетный компьютер құрастыратын болсаң, онда бұл чипсетке вообще жолама. Бюджетный компьютер үшін бұл жай ғана маркетинговый ход. Ал егер де сен 1 миллионға 2 миллионға компьютер құрастырсаң, онда X чипсетті алуға болады. Енді мен сендерге Intel-дің материнский платаларын қалай таңдау керегін айтайын. Intel-дікі кішкене қиынырақ, өйткені Intel-де көбінесе сокеттер көбірек. Бұның түрлері көп. Мысалы, LGA1151, 1152, 1156, LGA1200 деген сияқты түрлері бар. Оны таңдау үшін былай істейміз. Бірінші біз характеристикадан процессордың сокетін біліп аламыз. Одан кейін материнский плата қандай сокеттерді көтере алатынын көреміз. Сосын материнский платаны алуға бола ма, болмай ма, соны шешуге болады. Және Intel-де де AMD-дағыдай чипсеттер бар. Ол H, B, Z. Ол да негізі процессордың потенциалына қарайды. Өздерің білетіндей, процессорларда соңғы жағында индекс болады. Яғни F, K немесе H. H бірақ та ноутбуктарда қолданылатын индекс. Бізге керегі K, F немесе индексіз процессор. Егер де сенің процессорың индексіз болса, онда саған басқа чипсеттегі материнский платаларды алу керек. Мысалы, сенде iPad болса, онда саған H чипсетті алуға болады. Ал сенде i7 9-дан жоғары поколение болса, саған B чипсетті алуға болады. Ал егер де сенің процессорының соңғы жағында K деген индекс болса, онда саған Z чипсеттегі материнский платаны алу керек. Себебі K дегеніміз процессор разгон жасалады деген сөз. Ал оны разгон жасау үшін Z деген чипсет керек. В основном Z деген чипсеттегі материнский платалар B мен H-тан қымбат болады. Менің ойымша түсінді деп ойлаймын. Енді біз оперативканы қалай таңдайтынымызды айтайын. Біз бағанағыдай материнский платаны таңдап біткеннен кейін оперативканы қалай
қалай таңдау керегін материнкадан қараймыз. Оперативка әркімге арқалай керек болады. Мысалы, кейбіреуіне 8 гигабайтта жетеді, ал кейбіреуіне 32 гигабайт алу керек. Бірақ қазіргі кезде 2021-де ең минимум менің ойымша 16 гигабайт. Егер де қазір біз бюджетный компьютер құрастыратын болсақ, 16 гигабайт алу керекпіз. Немесе, егер де сен компьютерді 1 миллионға, 2 миллионға құрастырсаң, 32 гигабайт алсаң болады. Яғни, обязательно мынаны есте сақтаңдар. Сендер қанша гигабайттық оперативный память алсаңдар да, обязательно 2 штуктан алыңдар. Сол кезде ғана двухканальный режим ашылады. Мысалы, 16 гигабайт алсаңдар, 8-8-ден 2 аласыңдар. Ал 8 гигабайт алатын болсаңдар, 4-4-ден 2 аласыңдар. 32 алатын болсаңдар, 16-16-дан 2 аласыңдар. Немесе 8-8-ден 4 алуға болады. Бірақ көбінесе 4 мен 2-дің айырмашылығы жоқ. Бірақ 1 мен 2-нің айырмашылығы бар. Және оперативный памятьті таңдап біткеннен кейін оның частотасы болады. Материнский платамыз қанша частота көтереді, соншалықты аламыз. Мысалы, кейбіреу 2666 көтереді, ал кейбіреу 3200 көтереді. Ал кейбіреу одан да көп көтеруі мүмкін. Солай материнский платаға қараймыз да, қандай оперативный памятьке ақшамыз жетеді, сондайын аламыз. Мен сендерге мына жерде бір кеңес айтайын. Егер де сендер Ryzen-ге оперативный память алатын болсаңдар, онда частотасы көбірек алыңдар. Ал Intel-ге оперативный память алатын болсаңдар, онда қатты разница болмайды. Осыны есте сақтаңдар. Келесі компьютердің 5-ші бөлшегі, яғни SSD-ні біз былай таңдаймыз. SSD-де көбінесе Abion болады және Scorch болады. Егер де материнский платада M.2 слот болса, онда мен сендерге NVMe SSD-ні кеңес беремін. Ал егер материнский платада M.2 слот болмаса, онда SATA SSD-ні ала беруге болады. Ол да жылдам SSD, бірақ NVMe жылдамырақ. Қысқасын айтқанда, SSD-ні біз өзімізге қанша память керек, соншалықты аламыз. Егер де саған көп памятьке SSD жетпей тұрса, бірақ саған көбірек память керек болса, онда жесткий диск алуға болады. Ал жесткий диск таңдаған кезде шпиндердің оборотын дұрыс таңдау керек. Егер де характеристикада 5200 оборот в секунду болса, онда алуға кеңес бермеймін. Обязательно бұл жерде 7200 оборот в секунду алу керексің. Бұл жесткий дискті осылай таңдайды. Басқа айтатын ештеңе жоқ. Енді блок питанияны қалай таңдау керегін айту керек. Блок питанияны көбінесе өзінің надежности арқылы және де мощности арқылы таңдайды. Надежность жағынан айтатын болсақ, блок питания обязательно надежный болу керек. Мен сендерге бір мысал келтірейін. Айракул компаниясының Ксас деген блок питаниясы бар. Егер де осы блок питанияны көретін болсаңдар, бұны вообще алмаңдар. Бұл недостойный говно. Блок питанияны егер де дұрыс таңдамасаң, компьютеріңнен айырылуың мүмкін. Вообще блок питанияға эконом жасауға не стоит. Егер де надежный блок питаниялардың аттарын айтатын болсақ, бірінші Cooler Master, Kogar, ChiefTech және Corsair. Ал ненадежный блок питанияларға көбінесе Айракул және GameMax. Короче, енді блок питанияны былай таңдаймыз. Мен сендерге описанияға мощностьті тексеретін калькуляторды қалдырып кетемін. Осы жерде біз компьютеріміз қанша ватт жейтінін тексере аламыз. Процессор дегендерге, производительге өзіміздің производителіміз жазамыз. Мысалы, AMD немесе Intel. Мен мысалы AMD-ны таңдаймын. Сокет дегендерге өзіміздің сокетімізді жазамыз. Көбінесе AM4. Модельге мысалы мен Ryzen 5 2600X-ті таңдаймын. Ал видеокартаға AMD немесе NVIDIA-ны таңдаймыз. Мен мысалы NVIDIA-ны таңдаймын. Және RTX 3060. Количество дегендерге қанша видеокарта алдың, сонша жазасың. Көбінесе бір видеокарта алады. Объем дегендерге SSD-міздің памятін жазамыз. Количество дегендерге қанша SSD бар екенін белгілейміз. Материнский платада өзіміздің форм факторымызды белгілейміз. Ол материнский платаның характеристикасында жазылып тұрады. Оперативный памятьқа қанша оперативный память бар екенін белгілейміз. Количество дегендерге неше плашка оперативный память бар екенін белгілейміз. HDD дегендерге жесткий дисктің қаншау бар екен және де қанша скорстпен айналатынын белгілейміз. Количествоға санын белгілейміз. Ал охлаждениеге компьютерде қанша вентилятор бар екенін жазамыз. SVO дегендерге егер де сендерде водяной охлаждение болса ғана белгілейсіңдер. Егер болмаса, онда белгілемесеңдер болады. Сосын бәрін біткеннен кейін сенің компьютеріңе қанша ватт керегі жазылып тұрады. Соған байланысты блок питания аласың. Келесі кулерді таңдау. Кулерді таңдау өте оңай. Бірінші қандай кулер таңдайтынымызды шешеміз. Егер де сенің процессорың қатты ыстық болмаса, онда саған воздушный кулер бола береді. Ал егер де ыстық болса, онда водяной охлаждение алсаң болады. Бірақ ол воздушный кулерден қарағанда қымбатырақ. Короче, былай істейсің. Процессордың характеристикасына кіресің да, оның TDP-сы қанша ватт екенін көресің. Сол ваттқа байланысты кулер таңдайсың. Егер 100 ватт болса, 120 ваттық кулер немесе одан жоғары алсаң болады. Жарайды, бұл өте оңай. Енді корпусты қалай таңдау керегін айтайын. Бұл да өте оңай. Корпус негізінде адамның өзіне байланысты таңдалады. Кейбіреуіне подсветка керек, ал кейбіреуіне простой корпус бола береді. Бірінші былай істейміз. Видеокартаның размерін біліп аламыз. Ол көбінесе видеокартаның характеристикасында жазылып тұрады. Сосын соған байланысты корпус таңдаймыз. Және де кулердің де размерін біліп алу керек. Соған байланысты да корпус таңдаймыз. Өйткені кейбір кезде кулерге корпус кішкентай болып қалуы мүмкін. Сондай ситуацияда корпустың крышкасы жабылмай қалады. Сондықтан да корпустың характеристикасына қарап дұрыстап таңда. Осымен мен сендерге полный қалай компьютер таңдау керегін көрсеттім. Менің ойымша бәрі түсінікті болды деп ойлаймын. Ал осымен видео аяқталды. Егер де видео ұнаса лайк басып, каналға тіркеліп кетіңдер. Және описанияға өзімнің телеграмды қойып қоямын, сол жерге жазылсаңдар болады. Ол жерде көбінесе видеоға спойлер немесе превьюларды салып
алып тұрамын. Осымен видео аяқталды. Давайте, короче.